Сәлеметсіздер ме оқушылар? Қазақстан тарихы пәнінен бүгін өтетін тақырыбымыз қазақтардың 1860-1870 жылдардағы азаттық күресі. Зерттеу сұрағы 19 ғасырдың 60-70 жылдарындағы ұлт азаттық көтерілістердегі халық талаптарының сабақтастығы неде көрінді. Оқу мақсаты қазақ халқының отаршылдыққа қарсы ұлт азаттық күресінің себеп салдарын анықтау. Оқушылар, сабағымызды тереңірек меңгеру үшін білімнен бейне материалына назар аударыңыздар. Ғасырдағы отаршылдыққа қарсы көтерілістер туралы не білесің? Ол көтерілістер қайда болды? Көтерілістердің нәтижесі қандай болды? Осы сұрақтарға жауап беруге тырысайық. 1867-1868 жылдардағы реформалар отаршылдық езгінін күшейтті. Ол қазақ жерін патша үкіметінің мемлекеттік меншік етіп жариялаудан көрінді. Жаңа бекіністер салу үшін қазақтардың жерлері тартып алынып, салық түрі көбейтілді. Бұл жағдайлар қазақ шаруаларының ашуын тудырып, азаттық күресті ұйымдастыруына түрткі болды. Ол көтерілістер қайда болды? 1868 жылдың желтоқсаны мен 1869 жылдың қазаны аралығында болған Орал мен Торғай облыстарындағы көтеріліс отаршылдыққа және феодалдыққа қарсы сипатта болды. 1869 жылы Ойыл өзенінен 20 километр жердегі Жамансай көлі маңында фон Штемпельдің тобына көтерілісшілер шабуылдады. 7 күн бойы қоршауда болған жазалаушылар шайқаспай, әскери бекініске қайтып кетті. Орал облысындағы азаттық күресті басуға әрі әскери күш жіберіліп, көтеріліс толық талқандалды. 1870 жылы Маңғыстау түбегінде шаруалар көтерілісі басталды. 1870 жылы Наурыздың ортасында подполковник Рукиннің тобы ережелерге қарсылық білдірген адайлықтарды күшпен тоқтатуға тырысты. Бозашы түбегінде Досан Тәжіұлы, Иса Тіленбайұлы бастаған 200-ге жуық көтерілісші жазалаушыларды қоршап алып талқандады. Тапсырманы орындай алмаған Рукин жазаланды. Бұл жеңіс көшпелілерді рухтандырып, қозғалыс бүкіл Маңғыстауға тарады. Балық аулау кәсіпшілігінде қайықтардан флотилия құрылып, көтерілісшілер тобы 10 мыңға жетті. Бірақ 1870 жылы мамырда Маңғыстауға Кавказдан Абшерон полкі терек казактарының тобы жеткізіліп, көтеріліс талқандалды. Көтерілістердің нәтижесі қандай болды? Әскери министр Милютиннің бұларды келістіріп жазалау керек деген нұсқауымен көтерілісшілер 3 ай бойы аяусыз жазаланды. Көтерілісшілердің бір бөлігі жазалаушылардан ығысып, Хиуа хандығына өтіп кетті. Осылайша патшалық үкімет уақытша ережелерді көшпен енгізіп, қазақ даласын ойрандады. Бейне материалынан алған білімімізді жинақтай отырып, және оқулығымыздың 110-114 бетіндегі мәтінмен жұмыс жүргізе отырып, эссе талдау жасаймыз. Эссе талдау кезінде дескрипторға аса назар аударыңыздар. Тақырыптың экономикалық жағына 3 дәйек, саяси жағына 3 дәйек, әлеуметтік жағына 3 дәйек, технологиялық жағына 3 дәйек келтіресіздер. 1870 жылғы Маңғыстаудағы азаттық күресі, көтерілістің жеңілу себебі, қарудың аздығы, ауызбірліктің болмауы, ақсүйектердің опасыздығы, шаруалардың түпкі мақсаттарын жете түсінбеуі, көтерілістің тарихи маңызы, тұңғыш рет қазақ жұмысшыларының қатысуы, 19 ғасырдың 60-70 жылдарындағы Ресейдегі азаттық қозғалысының құрамдас бөлігі. Енді оқушылар, осы 1870 жылғы Маңғыстаудағы азаттық күреске свот талдау жасайсыздар. Свот талдау жасау кезінде дескрипторды басшылыққа алыңыздар. 1870 жылғы Маңғыстаудағы азаттық күресінің мықты жағына 2 дәлел, Маңғыстаудағы азаттық күресіндегі әлсіз жағына 2 дәлел, Маңғыстаудағы азаттық күресіндегі мүмкіндіктеріне 2 дәлел,
Маңғыстаудағы азаттық күресінің қауіп-қатеріне екі дәлел келтіресіздер. Оқушылар кері байланыс жүргізіп, қашан қайда қандай оқиға болды кестесін жасаймыз. Қашан кестесінің бөлігінде жылдар берілген. Сіздер қайда және қандай оқиға болды кестенің бөлігін толтырасыздар. Кестені орындап болсаңыздар, кері байланысты тексеріңіздер. 1869 жылы мамыр, қайда? Орал облысының солтүстігі, қандай оқиға болды? 50 адамнан тұратын қарулы топ қазақ ауылдарын ойрандатты. 1870 жылы 15 наурыз, қайда? Құрып жайлауы, қандай оқиға болды? Көтерілісшілермен бетпе-бет қалған Рукин өзін-өзі өлтірді. 1870 жыл Александрский форты Николаев станциясы қандай оқиға болды? Маякты жағып жіберді. Нежнее деп аталатын бекініс талқандады. 1870 жылы 90 қайда? Хиуа шекарасына қандай оқиға болды? Көтеріліс басшылары ағайын туыстарын алып Хиуа жағына өтіп кетті. Оқушылар, енді өзіміз бағалайық. Өздеріңізді қандай бағамен бағалар едіңіздер? Барлығы түсіндім, жартылай түсіндім, түсінбедім. Құрметті оқушылар, бүгінгі сабағымыз аяқталды. Үйге тапсырма, синквин құрастыру, көтеріліс адай сөзіне.